Бүгінгі видеомызда келесіде 4 есепті талдайтын боламыз. Цикл мен шығару керек, және циклдардың түрлері есепті бірілгенде жазылған. Бірінші есепте for циклын қолдан керек, бірден 20-ға дейін қарапта жұпсандарды экранға шығарады. Так, екіншісі while цикл қолдану, үшінші есепте for циклын қолдану керек, және 4-ші есепте while циклын қолдану есептер шығару керек. Есептер өте оңай. Бұл біздің өзіміздің өткен тақырымызға байланысты, және де шығару жолдарын бірден Python нотасында көрсететін боламын. Берілген есепті шығару үшін бізде for циклын қолдан деген, сондықтан біз бірден цикл арқылы жазамыз. Яғни жалпы for циклын қолдану мақсаты бірден 20-ға дейін сандарды перебирать ету, бір саннан бір санға өту. Ол үшін for I in range дейміз. Және жақшаның ішіне бірден 21-ге дейін дейміз. Неге 21? Өйткені 20-шы сан, яғни соңғысы есептелмейді. Сондықтан ол 21 болып есептеледі. Так, енді қараңыздар, біз не істеуіміз керек? Экранда қандай сандар деді? Бірден 20-ға дейінгі аралықтағы жұп сандар. Яғни бұл өзі аралықтағы сандарды білесе жұп, ол 2, 4, 8 деген сияқты сандардың барлығы жұп сандар жатады. Бұл жұп сандарды анықтау бұғанға дейінгі есептерде көрсеткен болатымын. Санды, кез келген санды, 2-ге бөлген кезде оның қалдығы 0-ге тең болса, яғни 2-ге қалдықсыз бөлінсе былайша айтқанда, онда ол сан бізде жұп сан болып табылады. Бұны біз математикадан білеміз. Сондықтан, қазір біз кез келген санды осы массивтегі, бірден 21-ге дейінгі кез келген санды аламыздағы 2-ге бөлеміз. Және оның қалдығы 0-ге тең болатын болса, онда экранға шығар деп айтамыз. Олай болса, шарт қоямыз. If I мынау белгі, яғни процент белгісі бізде қалдықсыз бөлуді білдіреді. 2 және салыстырмалы теңдік белгісі 0-ге тең болса, яғни қалдығы 0-ге тең болса, онда не істейміз? Оны экранға басып шығарып print I. Мына жерде I-дың нәтижесі немесе бұл жұп сан дегендер деп жазсаңыздар болады. Мен толық нұсқасын жазбайын, осы түрде міне 3 жолдан тұратын бізде код пайда болды. Енді run-ды басамыз. Міне қараған тұрғандарымыздай сіздерде жұп сандар тізімі бар. 2, 4, 6, 8, 10, 12 барлығы дұрыс. Мынау жердегі бірден 21-ге дейінгі аралық өзгеруге болады. Оны егер де бағдарлама универсальный болу керек болса, яғни қолданушы өзі кез келген санды енгізгісі қажет болса, онда бұл бағдарламаны сәл өзгертіп жазамыз. Жалпы нақты осы есеп берілген, яғни бұл есептің жауабы мына түрде болады. Міне жауаптары. Енді екінші есебімізге тоқталайық. Екінші есепте while циклын қолданып, дейді бірден 20-ға дейін аралықтағы тақ сандарды экранға шығарып программа жазыңыз. Екі есеп былайша айтқанда бірдей, біреуінде жұп сан. Бірінші есепте, екіншісінде тақ санды есептеу. Бірақ біріншісінде for циклын қолданса, бұл қалай болады? Бірінші амалды орындайды, содан кейін барып шартты тексереді. Ал while дегенде бұл басында шартты тексереді. Егер шартқа сәйкес болса, сол кезде ғана амалды орындайды. Олай болса, Python-да орындап көрейік. Біз келесідей бір айнымалын аламыз. Нам тең бір. Бұл бізге не үшін қажет? Бұл бізге тақ санды анықтау үшін қажет. Енді while біз шартын операторын қолданамыз. Осы нам кіші немесе тең болса 20-ға, яғни біздің сандарымыз бірден 20-ға дейін деді ғой. Сондықтан осыған кіші не тең болса, яғни осы шарт орындалып тұрса, онда келесідей циклдың денесінде келесідей шартты жазамыз. Шартымыз біздің санның тақ сан екенін анықтау керек. Егер де біз жұп сан болу үшін кез келген санды 2-ге бөлгенде қалдығы 0-ге тең деп алсақ, тақ жағдайда тең емес деп аламыз. Олай болса, шартты жазамыз. If біздің нам, яғни алынған айнымалымыздың мәні қалдықсыз бөлінсе, мен 2. Мынау остаток отделение дейді, бөлгеннен қалған қалдық дегенді білдіреді. Тең емес, яғни леп белгісі тең 0. Тең емес болса, яғни қалдыққа кез келген санды, бірден 20-ға дейін кез келген санды алып, 2-ге бөлгенде қалдығы 0-ге тең болмаса, ол дегеніміз тақ сан екендігін білдіреді.
Лабуса осы принтнан екірімі шығар дейміз. Бұның қысқартылған түрлері бар, бірақ дегенмен осы түрімен шығарастар. Енді осы жерде қалай орындалады. While циклы бірінші шартты тексеретерінде нам кішетіне тен 20-ға. Яны біріншіден нам бізде бірге тен алады да бірге орнына қояды, ол кішіне тен 20-дан. Кіші шарт орындалады, олай болса мына жердегі шартқа өтеді. Осы сан 1-ді 2-ке бөледі, қалдығы 0-ге тең емес, олай болса 10 экранға шығарады. Енді цикл айналып келіп екіншіге өту керек, екінші санға. Ол үшін қалай? Ол үшін мына жерде белгілі бір амал болады. Ол циклдың денесіне жазады, шартты оператордың ішіне емес. Сондықтан осы намның өзі тең болады нам қосу 1. Яғни әр орындалғаннан кейін ол мынау амалды орындайды. Неге циклдың ішіне жазбаймыз? Өйткені мынау шарт орындалмай қалса, ол мынау шарт орындалмаған кезде жалпы мынау жолға өте алмай қалады. Сондықтан оны біз циклдың денесіне жазамыз. Бұл циклдың ішінде орындалатын нәрсе. Міне, олай болса, бұдан кейін міне мына намды шығарды. Қалдығы 1-ге 0-ге тең емес. Ол бізде 1 деген сан тақ саны екенін білдірді және экранға шығарады. Одан кейін екінші санға өту үшін мынау амал орындалады. Нам бізде 1, оған 1-ді қосады 2. Мына жерге қайтып келеді. Шартты тексереді. Нам уже 2-ге тең, 2 кішіне тең 20-ға. Яғни шарт орындалды. Қайтадан ішкі шартқа өтеді мынау біздің қойған шартымызға. Мынау циклдың шарты, шатастырмаңыздар. Мынау циклдың шарты. Өйткені шартты оператор бұл жерде именно while-ды басында тексерілетін болғандықтан осылай жазылады. Және if-тағы шартымызға сәйкес ол мына print-ті орындайды. Болмаса бірден мынаған өтіп отырады. Енді run-ды басайық, тексереміз. Сәл күтейік, міне 1-ден 20-ға дейінгі сандардың 1, 3, 5, 7, 19-ға дейін барлығы тақ сандарды шығарды. Біз бұл жерде while, яғни циклын қолдандық. Алдын ала тексеру шарты. Так, енді үшінші есебімізге өтейік. Пайдаланушыдан n санды сұрап, санды сұрайды. 1-ден осы санға n-ға дейінгі. Яғни мысалға сіз n-ға 5 берсеңіз, яғни 5-ке дейінгі сан деп айтылады. Барлық сандардың қосындысын экранға шығаратын бағдарламаны жазыңыз. Тек for циклын пайдалан. Бұл жерде қайтадан for-ды пайдалан деп тұр. Олай болса есепті шығарайық. Бірінші бізге не дейді? N, яғни экранда қолданылатын қандай санға дейін, яғни бірден нешеге дейінгі сандардың қосындысын табу керек. Соны сізде экраннан сұрады. Ол үшін n-ді берейік. Тең қолдан енгізу клавиатурадан. Ол дегеніміз сұрауды білдіреді, яғни қолданушы өзі енгізе алады. Мына жерге бірден сұрақты жазып кетейік. Так, санды енгізіңіз. Қос нүкте қоям және пробел қоям. Енді менен санды сұрайды. Мен пернетақтадан енгізем. Енді не істеймін? Менде тағы бір айнымалы алу керек. Ол айнымалы мен сум деп алсам болады. Қараңыздар, сум сөзі қызыл болып тұр, өйткені бұл біздің Python-дағы кіріктірілген функция, оның атын қоюға болмайды. Сондықтан мен мысалға сум n деп жазайын. Міне менің айнымалымның аты. Және бұл 0-ден басталады. Не себеп 0-ден? Өйткені менде сандардың қосындысын тап деген. Ал кез келген санға 0-ді қосатын болсақ, сол санның өзі шығады. Яғни бірінші санды циклдан алу үшін және сол саны өзіне өзі тең болу үшін біз sum n айнымалысын 0-ге тең деп алдық. Енді осы жерде for циклын қолдан деген, сол for циклын 1-ден n-ға дейін деп аламыз. Яғни for i in, біз өзіміз үйренген циклды алдымен жазып аламыз. Қараңыздар, 1-ден n плюс 1 болады. Неге? Өйткені мен сіздерге бұғанға дейін айтқан болатын түсіндірге. Так, енді циклымызда не болады? Бізде кез келген санды алады. Мысалы, бірінші санды алды цикл, содан кейін оны мынау сум n-ға қосады. Тен сум n қосу 1. Так, 1 емес i, кешіріңіздер. Өйткені мынау i бірінші санды алады, бірінші санды алды. Сум n бізде басында 0 еді, оған 1-ді қосты. Ол бізде 1 болды. Енді
осыны өстіп біріне бірін қоса береді. Екінші ай бізде екке тең болады ғой. Екке бірді қосады, үш болады. Сум n-нің мәні өзгеріп отырады әрқашан, түсінікті ғой. Содан кейін барады да, ең соңында n плюс 1-ге дейін барып, ол осы қосындыларын бәрін тауып алады. Кез келген қандай сан болмасын, ол табады. Содан кейін оның нәтижесін экранға шығару керек. Енді циклдың сыртында біз print яғни шығару операторын қолданамыз. Және ол жерде былай жазамыз. Так, бірден n-ға дейінгі дегенді мен былай жазам, қараңыздар. Бірден. Так, n бізде кез келген сан, оны білмейміз. Сондықтан ол n-ді мына жерден қашан енгізесіздер, сол сандалатта соны орнына қояды осы жерге. Сол арқылы жазады. Так, n-ға дейінгі сандардың қосындысы. Қосындысы деп жазамыз. Қосынықты қоям. Так, пробел қоймай қосақ болады. Бұл жерде бұл. И нәтижесі нешеге тең? Нәтижесі әрине сумаға тең. Қазір енді көрек. Так, кешіресіздер. Сумаң сыртта болады. Төрденген сумаң. Міне, айнымалымыз осы түрде жазылады. Енді ранды басамызды тексереміз. Так, санды еңгіз дейді. Мысалға, бірден нешеге дейінгі сан? Мысалға, бірден 20-ға дейінгі сандар болса, бірден 20 деп мені бердік. Ол бізге қосындысын тауып береді. Мен бірден 20-ға дейінгі сандардың қосындысы 210 дейді. Қайтадан запускай тек көрек. Мысалға, тестті біз 10 деген санды алық. Бірден 10-ға дейінгі сандар. Қосып өздеріңіз тексеріп көріңіздер, 55. Енді мен өте аз саналайын, біз ойша тез қосатын. Мысалға 5 дейік. 5-ке 1-ге 5-ті қосастыр. Так, 1-ге 2-ні қосастыр, 3-ті қосастыр, 4-ті қосастыр, 5-ті қосастыр. Осы қосынды бізге 15-ке тең болады. Және тағы бір тексеріп көріп, мысалға 3 деп көрекші, 1-ден 10-ға дейін. 3 бізде 1-3-тің қосындысы 6 болады. Сәйкесінше, так, мына жерде 33 болып кетті, күн алдында 3 беріліп кетті. Көрдіңіздер ғой? Менде ертерек басып жүргендіктен 33 болып кетті. Қайта қараймыз, міне 6. Барлығы түсінікті деп ойлаймыз. Сұрақтарыңыз болса, комментарияға қалдырыңыздар. Біз 4-ші есепті орындауға өтеміз. Пайдаланушыдан n санды сұрайтын және while циклын пайдаланып, бірден осы n-ға дейінгі барлық сандарды экранға шығаратын бағдарлама жазыңыз. Так, есеп өте оңай, бұл жерде, так, қосындысы дейді, мына жерде, так, я тек сандардың өздерін шығарады. Олай болса, орындайық. Так, есепті орындауға өтетін болсақ, бізде n болады, n-нің мәні сұрады деген. Олай болса, int input, мына жерде intonation береміз түсінікті, я input-ты ғана жазған кезде Python-да келісім бойынша ол жолдық типті қабылдайды. Ол кез келген сан еңгізсеңізде оны, яғни str деп түсінеді. Сондықтан int, яғни преобразовать етеміз. Жақсы, жақшаның ішіне, кавычканың ішіне, я, жазамыз санды еңгізіңіз. Нешеге дейін, яғни бірден нешеге дейінгі санды сізге шығару керек, сол санды еңгізесіз. Так. Енді бұл санды еңгізгеннен кейін тағы да біз бір счетчикті алайық. Счетчигіміз біздің i-тең бірден басталсын. Өйткені бұл жерде while болғандықтан біз алдын ала счетчикті мән беріп отырмыз. Түсінікті ғой, for болса қажет емес еді. Енді while операторында бірінші шартты тексереді, сол шартты қоямыз. Егер i-дің мәні үлкен не тең n-нан болатын болса, яғни бұл нені білдіреді? Бұл шарт бірден n-ға дейінгі сандарды тексеру керек деп білдіреді. Сәйкесінше print i. Бізде бұл жерде ешқандай амал қолдану қажет емес. Тек сол санды алып экранға шығару керек. Және счетчигіміз әрі қарай жоғарылау керек қой. Яғни бірден бастап n-ға жету үшін. Яғни счетчигінің өзін бірге ұлғайтып отырамыз. I қосу бір дейсіздер. Міне, енді бұл жерде орындалу реті түсінікті деп ойлаймын. Мына санды бересіздер. Содан кейін счетчикті аламыз да i тең 1 тексереміз. Егер 1 тең болса, кішінеттен болса n-нан. N мысалға 5 дейге, 1 5-тен кіші ғой.
яғни орындалады, оны экранға басып шығар дейміз. Енді екінші санға өту үшін айдың мәні 1, оған 1-ді қосасыздар, айдың мәні 2-ке тең болады мына жерде. Айналып келеді де, мына айдың орнына қойып, 2 кіші не тең n-ға. Орындалып тұр, 5-тен кіші олай болса экранға шығарады. Келесі қатарда мына жолды орындайды. Бұл жолда жаңа ай бізде 2 болды, енді 2-ге 1-ді қосады, 3 болады. Сөйтіп айнала береді, айнала береді, қашан мынау шарт орындалмай қалғанша. Шарт қай уақытта орындалмайды? Бізде мысалға соңғы санымыз 5 болды дейік. 5. 5 кіші не тең n-нан? Тең ғой. Тең үлкені 5-ке дейін деп бергенбіз. Оны басып шығарады. Енді i плюс 1, яғни 5-ке 1-ді қосасыздар 6. Ал 6 кіші не тең n-нан? Шарт орындалмайды. Сәйкесінше осы жерде бағдарлама тоқтайды. Енді run-ды басамыз. Экранға жіберейік. Міне 5 санын енгіздім. Enter-ді басамын. Міне 1, 2, 4, 5 деп шығарды. Бұл жерде кез келген қандай санды енгіздесер, соны шығарады. Мысалға 12 дейік. Міне 12-ке дейін сандар. Енді бұған үлкен сандар енгізсеңіздер болады. Мына жерде төменге қарай кете береді. Для примера біреуін енгізіп көрейік. Мысалға 345 деген сан болсын. И міне көрдіңіздер, осылай кете береді міне. Төменгі жақта мен барлығын осылай көрсеттім. Барлығы түсінікті деп ойлаймын. Егер сұрақтарыңыз болса, комментарияға қалдырыңыздар. Міндетті түрде сұрақтарыңызға жауап беремін. Егер видео ұнаса, лайк басып, достарыңызбен, каналмен бөлісе отырыңыздар. Сіздерге сәттілік!